Сәлеметсіңдер ме, кішкентай оқушыларым? Менің есімім Ерғалиева Шырынкүл Бекқожақызы. Сіздермен бірге бүгін математика сабағын оқитын боламыз. Бүгін математика оқулығының 28-29 беттерімен жұмыс жасаймыз. Сабағымыздың тақырыбы 8 саны және цифры. Сабақтың мақсаты 8 саны нені білдіретінін түсінесің. 8 санын қалай алуға болатынын білесің. 8 цифрын жазып үйренесің. Балалар, өткен сабақта біз 7 саны мен цифрымен танысқан болатынбыз. 7 санының сандық сәуледегі орнын және 1-ден 10-ға дейін тура кері санап, сондай-ақ 7 цифрының жазылуын, 7 санының құрамын есімізге түсіреміз. Балалар, 7 саны мен цифры туралы есімізге түсірсек, одан кейінгі цифр 8 туралы кішкене видеодан түсініп алайық. 8 цифрын оқып үйренейік. 8 цифры сандық сәуледе 7 цифрынан кейін тұрады. 8 саны болу үшін 7-ге 1-ді қосамыз. Қане, моншақтарды санайықшы. 7-ге 1-ді қоссақ, 8 болады. 6-ға 2-ні қоссақ, 8 болады. 5-ке 3-ті қоссақ, 8 болады. 4-ке 4-ті қоссақ, 8 болады. Демек 8 ол 1 және 7, 6 және 2, 5 және 3, 4 және 4. Ал енді 8 цифрын жазып үйренеміз. Тор көзін жоғары қабырғасының ортасынан сәл төменірек жерден нүкте қоямыз. Жоғары оң жаққа қарай дөңгелек жүргізіп, бір қалыпты төмен түсіріп, тор көздің төменгі жағына жеткізіп, дөңгелектейміз. Жоғары қарай жүргізіп, бастапқы нүктемен қосамыз. Ал балалар, видеодан байқағанымыздай, 8 саны 7 санынан кейін келеді екен. 8 жұп сан. 8 санының құрамы 7 мен 1, 1 мен 7, 6 мен 2, 2 мен 6, 5 пен 3, 3 пен 5, 4 пен 4 сандары. Сандық сәуледе 8 санның оң жағындағы сандар 8 саннан артық сандар, ал сол жағындағы сандар 8 саннан кем сандар. Осыны ұмытпаймыз. Ал балалар, енді біз тапсырма орындап көрейік. 8 аяқ деген жануарды білеміз ғой, теңіз жануарын. Міне, осы 8 аяқтың 8 аяғы бар екен. Оған қанша аяқ киім қажет дейді. Осы 8 аяқтың біраз аяғына аяқ киім кигізіп қойған, байқап отырғандар. Ал енді аяқ киім киген аяқтар көп пе, әлде аяқ киімсіз аяқтар көп пе? Мән беріп қараймыз. Ал санап шығыңдар. Ал балалар, тапсырманы орындап болды деп ойлаймын. Дұрыс па екен, тексеріп көрейік. 4 пен 4, расында да 8 аяқтың 4 аяғында аяқ киімі бар екен, 4 аяғында аяқ киімі жоқ екен. Сендер де дұрыстап алды деп ойлаймын. Жарайсыңдар балалар. Ал енді келесі тапсырмамызда бізде шаршылар берілген. Әр түсті шаршылар берілген. Сол шаршылар бойынша есептер құрастыр және оларды шеш дейді. 8 санының құрамын еске түсіре отырып, орындап көрейік. Ал орындап болсақ,
тексереміз балалар. 7 мен 1-дің қосындысы 8-ге тең. 6 мен 2-ның қосындысы 8-ге тең. 5 пен 3-дің қосындысы 8-ге тең екен. 4 пен 4-дің қосындысы 8-ге тең. Балалар, сендер де 8 санының құрамын дұрыс тауып қолдана алды деп ойлаймын. Жарайсыңдар. Бұл тапсырмада балалар түсіп қалған сандарды қой дейді. 8 саны шығу үшін 7-ге қандай санды қоямыз? Ойланамыз. Балалар, тапсырманы орындап болсақ, тексеріп көрейік. 8 саны шығу үшін 7-ге 1-ді қосады екенбіз. Бұл жерде 2 саны. 6 санын қоюымыз керек екен. 5 пен 3-дің қосындысы 8 екен. 5 пен 3-дің қосындысы 8 болады екен. 7 мен 1-дің қосындысы 8 болады екен. Балалар, сендер де 8 санының құрамын дұрыс тауып қолдана алды деп ойлаймын. Бұл жерде де 8 санының құрамы бізге көмекке келді. Жарайсыңдар. Енді балалар, біз дәптермен жұмыс жасаймыз. Дәптермен жұмыс жасауда үстелде отыру ережесін есімізге түсіреміз. Сондай-ақ әр цифрдың тор көздің ішіндегі өз орнында орналасуына мән бере қараймыз. 8 санын жазу үшін тордың ортасынан жоғары нүкте белгілейміз. 10-ға қарай дөңгелек жүргізіп, бір қалыпты төмен түсіреміз. Тор көздің төменгі жағына жеткізіп, дөңгелектейміз. Тор көздің жоғары жағына қарай жүргізіп, бастапқы нүктемен қосамыз. Балалар, сонымен біз бүгінгі сабақта 8 саны мен цифрымен таныстық. 8 санның өзіндік ерекшеліктерін, 8 санның жұп сан екен, сандық сәуледегі орнын есімізде сақтаймыз. Санның құрамын жаттап алуға тырысамыз. Ал балалар, бүгінгі сабаққа сендер қалай қатысты екенсіңдер? Енді оны бағалау дескрипторлары арқылы байқаймыз. Ол үшін орындалған тапсырмаларға «я», «жоқ» деп жауап беріп отырамыз. Бүгінгі сабақта 8 санның құрамын таба алдым. 8 цифрын жазып үйрендім. 8 санның сандық сәуледегі орнын анықтай алдым. 8 санына қатысты санадым, есептедім және салыстыруларды орындадым. Осы тапсырмаларға барлық оқушы «я» деп жауап берді деп ойлаймын. Білімдерің мұдан да толыға берсін деп тілек білдіргім келеді. Балалар, осымен біздің бүгінгі математика сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше қош сау болыңдар.